Шымкент қаласының мемлекеттік қызметшілеріне антикордан СМС хабарлама жолданып жатыр. Алайда мәтін мағынасы сыбайлас жемқорлық әрекеттерін болдырмас үшін ескерту жасауға бағытталған. Әзірге пилоттық жоба бір жылға жоспарланған. Деректер базасына қалалық аудандық әкімдік және оған қарасты басқармалардың 1500 қызметкері енгізілді. Ескерту жазбасы күндізгі уақытта екі тілде жолданады. Осылайша сала мамандары пара алу мен оның берудің және делдал болудың қылмыс екенін одай еске салып отырмақ. Заңды кәсіпке кедергі жасау ауыр қылмыс екендігі хабарланады. Біз негізгі бағыт болып санатын ол лауазым тұлғаларды қылмысқа жауапкершілікке тарту емес, лауазым тұлғалармен қылмыс жасауға жол бермеу болып табылады. Жүйелі түрде ұйымдастырылған превентивтің жұмысының бір бөлігі болып осы кейс таныстырылып жатыр Шымкент қаласында. Егер Шымкент қаласында ол кейс оң нәтижесін табатын болса, басқа өңірлерге жалғастырады деген сеніміміз мол.